Помните про судью, который построил мавзолей в Туркестанской области? Да, это видео стремительно разлетелось в сети интернет. Сегодня эта история нашла новое продолжение. Мы поговорили с экс-судьей Тұрғараевым Бекетом, и вот что мы у него узнали. Жігіттер өткен жылы менің жасаған жұмысыма дұрыс баға бермей, өздерінің YouTube деймі каналдарында теріс пікір туғызып, әңгіме көтерді. Құлай қаласына мені бітіп Нау молочный завод. Работы были выполнены силами бригады из 10 человек, а вот оплата за эту работу не оплачена по сей день. Оның негізгі мақсаты Ғани Каримов дейтін жігіт, мен су шығарам дегенде бір топ жігіттерді алып келіп, сол жерде мына жерін су қазып беріңдер, қаражатын өзім төлеймін деп уәде беріп оларға қаздырған. Мен қарсылық білдірмедім, себебі өзінің жора жолдастарым деді. Барып олар қазып біткеннен кейін маған келіп ақша төлеңіз дейді. Жаңа зауытының Бекет Тұрғараев деген кісі сол кісінің объектісіне, нысанына біз құдық қаздық. Мен айтам, сендермен келіскен, уәделескен кім? Ғани ма? Ғанидан барып алыңдар. Ғани маған қарыз адам. $40 000 қарыз. Примерно 39 000. Содан құтылу үшін істеп жүр сендерді. Сондықтан сендер содан алыңдар қарыздарыңды дедім мен. Сонымен олар кетті. Ақыр болмаған екен, оның распискісі бар. Ғани Каримовтың менің әлгі ақшаны төлеп құтылам деген. Ақыр бермеген екен, маған тағы келген екен, айттым жігіттер. Ақыр ол төлегісі келмесе, сотқа беріңдер, қолдарында распискісі тұр ғой. Қолхаты дедім, сотқа берді. Мынау Отырар ауданының соты шешім шығарды. Шығарып, одан сондай сумманы өндіруге деді. Ол күшіне енді. Сондай шешім тұрған кезде, мынау азамат жігіттер келіп, ана балдардың өтініші бойынша снимки жасады, басқаша түсінік берді. Мен бұрынғы судья жұмысымды істетіп алып, ана адамдарға ақшасын төлемей лақтырып кеткен болып көріндім. А шын мәнісінде қарыз адам Ғани Каримов, оған соттың решені шыққан, оны балдардың өздері мойындайды. Ғанидің распискісі бар. Мұндай жағдайда маған келіп, ақша сұрау, мені апарып ана жерде масқаралап, өздерінің YouTube каналында беру, ол өте қате тірлік болды. Бұл азаматтар қазір көз жетті осыған. Шын мағанасында ол менің жататын жерім емес екендігін, төбенің үстінде тұрған, ол әулие Бекет Мырзағұлының 270 жылдығына арналған киелілер кесенесі. Оның үстіне мынау республикалық сараптама қорытындысы бойынша бұл Түркістан облысындағы қасиетті нысандардың қатарына қосылғандығы. Мынау мінекей протокол тұр. Арнайы комиссия көріп барып, қарап осындай шешім шығарған. Енді келіп мына жігіттер айтып отыр. Шынында біз қателескен екенбіз. Ол ана балдарды да алдап жүрген, сізді де алдап жүрген. Жаңа Ғани Каримов деген алаяқ екен. Ол бірнеше рет сотталған адам екен алаяқтықпен. Алматыда 2 рет үкім шыққан, Шымкентте 1 рет үкім шыққан. 3 бірдей үкімнің астында жүрген алаяқ. Ол өзінің алаяқтығын жасыру үшін Алматыдағы кәрі құртаң академиктер шамасы келмейтін, кітабын шығарамайтын адамдарға алаяқтықпен тақшан ақшасынан қосып беріп, өзінің атын шығарып жүр. Мүсәпірлерге, жағдайы жоқтарға көмектесуші адам ретінде көрініп, өзінің атын ақтағысы келеді. Ашын мағанасында соттың бірнеше шешімі тұр, үкімі тұр. Сондықтан мына кісіге де біздің қиянат жасағанымызды біз өзіміз түсіндік. Сондықтан аға, біз осы сіздің интервьюіңізді өзіміздің каналымыз арқылы айтқымыз келеттігіне кейін мен айтып отырмын. Жазықсыз халық үшін жасаған тірлігім үшін жазықты болып отырмын. Ал суды қазып берген себебі жаңағыдай. Біз ақиқат мүдделерінен басқа ешкімнің мүдделерін көздемейміз. Тұрғараев Бекет бізге кесене салу тарихын айтып берді. Ол 18-ші ғасырда өмір сүрген діни ағартушы мен батыр Бекет ата құрметіне салынған екен. Кесене Тұрғараев Бекеттің қаражаты есебінен салынып, мемлекет меншігіне берілді. Я Таиланде был, Таиланд. Парк у нас показывал парк. Весь Таиланд в одном парке. У нас этнопарк есть в Астане, вот такой же. Потом я думал, в Англию поехал по своим делам, видел. Я думал, значит, сделать нет. Кто не видел, кто из аула не вышел, говорит, зачем столько? Ахмак адам дорогой, зачем столько в одном парке сделать? Ему мешать, что ли? Onun balaları, внуктары, внучаттары көреді. История. История страны. Великие люди наших Казахстана. Понимаете? В итоге на данный момент мы можем сказать, что мавзолей сейчас не принадлежит Тургараеву. Работы по бурению скважины были организованы на территории завода Каримовым. И мы еще раз проверили информацию и убедились, что Каримов был дважды осужден за мошенничество в 2015 году и в последний раз в 2021 году в Алматы по 4 эпизодам. В настоящее время Каримов находится в официальном розыске.